Украинада өтіп жатқан президенттік сайлауда халықтың 40% дауысын берді. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясы хабарлап отыр. Мұндай ақпарат 116 сайлау округының мәліметі бойынша шығарылып отыр. Ең үлкен көрсеткіш Равенск облысы 50,51%, ең төмен Донецк облысы 9,11% құраған. Ал Киев халқының 31,13% өз дауысын беріп үлгерген. Шығыс Украинадағы 25 округ жергілікті жағдайдың салдарынан дауысын бере алған жоқ, дейді комиссия. Ал Киевтегі меншікті тілшіміздің хабарлауынша, қоғамдық қауіпсіздіктің 60 мыңға жуық құқын қорғаушы қадағалауда. Украина орталық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары Жанна Усенко Чернаяның айтуынша, халықтың сайлауға келу белсенділігі өте жоғары. Дегенмен елдің шығыс өңірі, оның ішінде Луганс облысындағы 5 сайлау округының небары 2-і ғана жұмыс жүргізуде. Атап өту керек, президенттікке аса белсенді талас Петр Порошенко мен Юлия Тимошенконың арасында жүріп жатыр. Тимошенко дәл қазір Днепропетровск қаласында өз дауысын беруде. Ал Киев қаласындағы орталық сайлау учаскесіне келіп, өз дауысын берген елдегі аса ірі кәсіпкер Рошен корпорациясының басшысы Петр Порошенко бүгін жеңіске жеткен күнде Украинаны қандай өзгеріс күтіп тұрған айтты. Право обирати собі владу. Украинаға бейбітшілік әкелуіміз керек. Біздің қала көшелерімен қарумен жүргенді тоқтатуымыз керек. Бүгін Украина халқы сайлауға ең жоғары көрсеткіш бойынша келіп жатыр. Бұл дегеніміз халық жемқорлықтан, соғыстан шаршады деген сөз. Біздің мақсатымыз шығыстағы шуды басу, Донбасс халқының құқығын қорғау.